Қайырлы кеш дейміз, қадірменді көрермен. Отырар телеарнасының тікелей эфирінде халықпен билік бағдарламасы жұма күнгі жұмысын бастайды. Өздеріңізбен бірге әріптесім Шудин Сайтов және мен Жанерке Хумар. Вечерний эфир, как всегда, продолжает программа «Народы и власть», уважаемые телезрители. И спустя несколько дней мы с Жанерке сегодня уже вместе, видимо, то по раздельности. С вами вместе моя коллега Жанерке Хумар, я Шудин Сайтов. Я қадірменді көрермен, бүгінгі эфир қонағымен таныс болыңыздар. Бізде бүгін қонақта Абай ауданының прокуроры Жаслан Әділбайұлы келіп отыр. Қош келдіңіз. Қош келдік. И как мы анонсировали, уважаемые телезрители, у нас в гостях прокурор Абайского района Жаслан Әділбайұлы. Мы вас приветствуем. Если у вас есть вопросы касательно работы прокуратуры в Абайском районе, задавайте. Мы обязательно постараемся на них ответить. Я қадірменді көрермен, бізде бүгін қонағымызбен сұхбат жер заңнамасының сақталуын прокурорлық қадағалау және оның ішінде жер учаскесін өз бетінше еленіп алу туралы тақырыбында сұхбат құрамыз. Сондықтан да егер бұл тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз болса, мархабат 21-44-50 тікелей байланыс телефонымыз жұмыс істеп тұр және инстаграмда тікелей шығарылымда отырмыз. Сондай-ақ экранда көрсетілген WhatsApp номеріне хабарлама жазыңыздар. Как решается земельный вопрос в Абайском районе? Какие бывают случаи и что нужно знать, чтобы не нарушить закон? Сегодня мы будем говорить с нашим гостем. Если у вас есть вопросы, 21-44-50, номер телефона, звоните к нам в студии, а также номера WhatsApp вы видите на экране своих телевизоров, и мы сейчас вещаем в прямом эфире на нашем официальном аккаунте в Instagram. Я біз сұхбатымызды бастайық, тағы да қош келдіңізді етіріп, Жаслан Әділбайұлы, бұл осы Абай ауданы бойынша жер заңнамасының сақталуы бойынша прокуратура қандай жұмыс атқарып жатыр, қандай жаңаға заң бұзушылықтар кездесіп жатыр, осыдан бастасаңыз. Біріншіден, саламатсыздар ма, бүгінгі эфирді, тікелей эфирді пайдаланып отырып, сіздерге көп рахметім айтқым келіп отыр, себебі бұл апта сайынғы дәстүрлі біздің прокуратура органдарының басшыларымен сіздерге тікелей эфирге шығып, қаламыздың тұрғындардың өзекті мәселелерін талқылау осы эфирде дәстүрге айналып келе жатыр. Сіздерге көптен көп рахмет айтқым келеді ұжымдарыңызға. Бұл біріншіден біздің биылғы мемлекет басшымыздың жаңағы 7 сәуірдегі жарлығында орталық атқару органдар әкімдерді халықтармен кездесу, жаңағы халықтың үнін тыңдау, слушающий государство дейді ғой, сонда жарлықтарын орындау мақсатында сіздердің бұқаралық құралдар ақпаратымен бірігіп прокуратура органдары бірге осы жұмысты атқару, жүйелі түрде атқарып келе жатырмыз. Осы тікелей эфирді пайдалана отырып, біздің Абай ауданында жер мәселесі заңдылығын бұзу, жаңағы жер учаскелерін өз бетінше пайдаланып, оған тұрғын үй жайларын салу фактілері орын алуда, сол проблема мәселесі бізде қазір орын алып бара жатыр, өйткені біз соңғы кезде өзекті болып тұр. Аудандық әкімшілікпен бірігіп талдау жүргіздік, ауылдарға шықтық. Бұл біздің жаңа талап, игілік, тәуелсіздікке 20 жыл, ақтас, ақтас бір, Құрсай деген Қазғұрт, сол 280-ші Орам деген жер елді мекендері бар. Сол жерлерді аралап жүрген кезде бізде 140-қа жуық, бізбен осы тексеру кезінде анықталған жер учаскелерді өз бетінше үйлерді салу фактілерін анықтадық. Ол жерде халықтармен кездесу жұмыстарын жүргіздік. Оларды бұл заңға қайшы ешқандай құжатсыз жер салу заңдарының нормаларын түсіндірдік. Бұл жерде ең бірінші бұл проблема салғаннан кейін ертең біздің ұсынысымыз негізінде жергілікті атқару органдары жұмыс атқарады, заңсыз екенін бәрін анықтаған жағдайда сотқа талап арыз береді. Сол талап арыз негізінде бұл салынған үйлері бұзылуға жататын болады мәжбүрлі түрде. Ал бұл сол салған адамның қалтасына шыққан шығынмен бұзылатын болады өздерінің есебінде. Господин прокурор, я прошу прощения, у нас очень много телефонных звонков. Будем продолжать, когда телефонные звонки не будут. Саламатсыз ба, слушаем вас. Здравствуйте. Саламатсыз ба. Айта беріңіз, тыңдап отырмыз сізді. Біздің
прокуратурасы. Важный прокуратурасы. Бұл жерде мен біреуінде бірінші бастық ұрған бол, біреуінде мен ұрған болып шығарам. Осы бойынша не айтыласыз? Осы құжаттарды екі бір-біріне қамғайсы құжаттарды қолып болған боласыз өзіңіз. Осы құжаттардың мән бағанасын қарау кезінде қалай қол қойылды екен деп жатында. Өйткені бұл жерде мәселені өзіңіз білетін болсаңыз, мені жауап ұрған, мені ол бойынша кейін жазба бар. Және де бірінші айтта уақытында Абай ауданының прокуратурасының белгіленген. Бірінші болып себепсіз ұрған деп жатқан. Ай, кейіннен, үш ай өткеннен кейін сіздің қолыңызбен айтта уақыт шыққан, ол жерде себепсіз ұрған деп. Қалай түсінуге болады? Қазақша түсініксіз болып тұрды бізге мағынасы. Бірінші болып ұратын болса, өздеріңіз жазып отырғанда алдында үш ай бұрын жазғаныңызда бірінші болып себепсіз. Рахмет, иә, түсінікті. Сұрағыңыз түсінікті. Иә. Қазір енді. Қалай қарама-қарсы актіні айтып отырсыз? Бір мемлекеттік орган қалай береді оны? Құрметті көрермен, сұрағыңызды қысқа нұсқа түсінікті қылып қойып жеткізсеңіз, өйткені бізге сізден де басқа хабарласқан көп көрермендер бар. Сұрағыңыз түсінікті болды ғой қазір, иә? Қазір енді жауабын күтсеңіз, рахмет хабарласқаныңызға. Бұл оқиға орын алған, былтырғы жылы орын алған. Бұл жерде екі жақ, яғни бастамасы осы кісілердің негізінде болып отыр. Екі жақ төбелес болған. Екі жақта да, бұл жақтарда да, екінші жаққа да орта дәрежелі дене жарақаты келдірген. Осы кісілердің бастамасымен осы төбелес басталып, бұлар басында бір адам ұрлап бастайды, қасындағы саудагерлер, бұл сауда жасайтын адам, қасындағы саудагерлер көмектесіп, бұлар ұрлап бастайды. Сөйтіп екі жақ бір-бірімен ешқандай себепсізден себепсіз салдардан осында төбелес болғаннан кейін екі жаққа қатысты біз қылмыстық іс қозғадық. Ол бұзақылық және орта дене жарақатын келтіру фактісі бойынша. Соттың үкімімен бірінші мынау жағы кінәлі деп танылып, акт амнистия дейді ғой, жаңағы рақымшылық заңына сәйкес қылмыстық жауаптылықтан босатылған. Екінші, бұл жақ бұл кісілерге қатысты қылмыстық істі қазір сотта қаралуда. Бұл кісілер қосымша тергеуге жіберу туралы талап арыздарын қойған. Соттың инстанциясында бұлар бірінші сатылы, екінші сатылыда ұтылған. Қазір бас сот талқылауы жүргізіліп жатыр. Түпкілікті нүктесін сот қояды. Кінәлі деп танылған жағдайда бұлардың ары қарай жоғары тұрған сотқа бар, инстанцияға шағымдануға құқысы бар. Біздің алдын ала тергеу органы, прокуратура органы бұлардың кінәсі бар деп біз беріп отырып сотқа, бірақ нүктесін сот қояды, кінәлі, кінәлі емес екен. Уважаемые телезрители, мы работаем в прямом эфире, и все мы знаем, что сейчас священный месяц Рамазан, и пришло время разговения, господин прокурор, попейте воды, уразалар, скалубосын, нет, скалубосын. Но я напоминаю, может, нет, скалубосын, а узмызда я напоминаю, уважаемые телезрители, что мы работаем в прямом эфире, если у вас есть вопросы, звоните к нам в студию, мы обязательно на все ваши вопросы ответим. 21-44-50, а также номера телефона вы видите на вашем экране, номера WhatsApp. Звоните к нам в студию и пишите свои сообщения. Мы сейчас вещаем и в Instagram тоже. Иә, құрметті көрермен, жаңағы заңсыз жерге қатысты қандай да бір сұрақтарыңыз болса, біздің тақырыбымызбен, спикерімізбен болып жатқан хабарласыңыздар. 21-44-50 біздің тікелей байланыс телефон нөміріміз. Ниетіңіз қабыл болсын дейміз. Енді жаңағы тақырыпқа тағы да оралсақ, қазіргі кезде Абай ауданында бұндай қанша жағдай бар енді заңсыз? Жаңа біз жоғарыда айтқанда 140 анықтадық. Соның ішінде бізде 283 орам бар, мына Құрсай Қазығұрт елді мекенінде. Сол жерде Жерана бір деген өндірістік кооператив 49 жылға жалға алған жер учаскесі бар, 43,5 гектар жерді. Сол жерді ешқандай құжатсыз мақсатын, нысаналы мақсатын өзгертпей, оны арендный жерден, ауыл шаруашылықтан тұрғын үй салуға мақсатын өзгертпестен 8 сотықтан бөліп елдерге сату. Олар айтады, біз сатпаймыз, біз өзіміздің ұжым азаматтарына беріп атық деп, ал жергілікті атқару әкімшілікпен тексерген сұхбаттасу жүргізген барысында әрқайсы басқа
қандастарымыз бар, басқа мемлекеттен келіп атқан, басқа облыстан көшіп кеткен ел тұрғындарға сатып, ол жерде ол кісілер үй салып атқан фактілерді анықтады. Олармен жұмысын жүргіздік. Тағы да айтам, осы тікелей эфирді қолдана отырып, бұл ертен бұл заңсыз, ешқандай құжатсыз сатып алған жерлерге госактысы жоқ. Нысаналы мақсаты бірақ госакты тұр, ауыл шаруашылыққа өндіріс кооперативіне берілген. Бұл жерді ертен сіздер өндіріс кооперативі төрағалары жерді құжаттан заңдастырып береміз деп жатыр. Қазіргі таңда 51 жер учаскі сатылды, әлі де сатылатын жерлері бар, бұлардың сатылып жатыр. Ертең бұл сатып біткеннен кейін бұларды таппай да қалуы мүмкін, одан кейін ары жазасыздар, одан кейін іс қозғалатын болады. Сондай болдырмау мақсатында алдын ала сіздерге айтып кететін, бұндай заңсыздыққа бармаңыздар, талап етіңіздер. Біз бұл өндірістік кооперативпен былтыр соттасқанбыз, бұл жерді заңсыз деп атқарушы органдармен берілген шешімді сот тарапынан бұзғанбыз. Себебі 200 кадастрлық бағасы 220 миллион теңге мемлекетке төлеп, заңдасты жекешелендіріп алу керек еді бұл жерді. Ол ақшаны төлемей, заңды белшесінен басып осындай жасалғандықтан бұл соттың шешімімен бұзып, олар жоғары сотқа дейін шағымданған барлық инстанция біздің шешімімізді заңды деп тапқан. Господин прокурор, смотрите, мы сейчас говорим про земли, которые незаконно застроены, да? Их очень много, таких участков в Абайском районе, так как и район присоединенный, новый присоединенный район. Тем, кто сейчас незаконно живет на этих участках, что им грозит? Это во-первых. И во-вторых, как вообще выйти из этой ситуации целыми? Во-первых, сейчас компетентные органы будут проверять. Если установят, что там незаконно оно построено, без никаких документов, последующим послужит основание подачи искового заявления в суд, компетентные органы с решением суда оно будет о сносе этого строения, за счет которого построил, после решения, поступления в законную силу решения суда, судебным исполнителем будет исполнен этот. И этот уже двойной растрата у них. Каждый человек, если он хочет, желает купить себе участок, он должен убедиться, госакт имеется ли, оно в государственных органах зарегистрировано или нет, не должен проверять через нотариальные органы. Без никакого документа как можно пойти и построить дом? То есть туда и инфраструктуру не проводят? Не проводит. И вот вы сами свидетели, свидетельствует, каждая вот встреча акимов, у нас какие вопросы, да, вот люди задают, что у нас нету газ, свет, дороги, да, вот такие вопросы. И мы последующий метод, второй у нас, еще дополнительно мы даем основания, чтобы эти люди в будущем еще вот такие жалобы. А когда начинаешь пояснять, получается, что у них и документов нету, да, незаконно строили. Да, теперь у многих, наверное, естественно, вопрос порождается. Теперь их могут эти дома изъять, земли забрать? С решением суда только. С решением? Да. По закону? Да. Компетентные органы подают в суд исковое заявление, на основании решения суда идет снос. И теперь другой вопрос. Кто-то же им эти земли продавал, правильно? Да. Как на них повлиять и наказать их? Вот, опять же, этот, у нас согласно Уголовного кодекса собственник должен материальный ущерб. Здесь является человек, который вот купил этот, вот ему должен ущерб, если на основании его заявления под органом полиции возбуждается уголовное дело, которое вот продал. И в последующем идет досудебное расследование. Если доказывается, мы подаем в суд и в последующем. То есть такой круговорот, да, идет? Ага. На основании их заявления только идет. И хотелось бы узнать, вот на уже сколько, уже, по-моему, четвертый отчет Акима в Абайском районе, да, были ли те вопросы, которые, например, куда нужно пришлось вмешаться в прокуратуре и решились? А, вот такие вопросы, да, мы вот в 2019 году, вот вы помните, да, когда расширение, в 2018 году, когда расширение города территории было, нашего Абайского района 11 населенных пунктов соединено, да, из Сайрамского района, от Тулебийского района. Тогда они своими проблемами зашли.
Вот земельный участок, с 90-х годов были такие люди, которые живут, построили это земельный участок, дома, там все инфраструктуры, и дороги, газы, свет, все проведен, но не было никакой правоустанавливающих документов. Мы совместно, вот акимом города тогда был, Габидулла, вот, Рахматов, он был акимом, вот тогда совместно у нас был меморандум, мы таким образом все эти дома обходили, достоверно убедились, что они 90, те 20 лет, 15 лет тому назад построены. И акты составляли, все документы собирали. И таким образом мы в Абайском районе 1200 земельного участка узаконили. А, узаконили. То есть такое тоже может быть? Да, но это свежее, это уже незаконное идет строение. Это было при других районах, вот, которые соединены, мы этот вопрос решили таким образом. Спасибо. Руслан Әділбайұлы, жаңсыз жерді сатып алушылар көбінесе алданып қала ма, әлде олар сол заңсыз екенін біле тұра сатып ала ма? Әрине, сатқан адам біріншіден ол жерді мен құжаттарын заңдастырып беремін, болашақта істеп беремін деп сендіреді, сөйтіп ұзақ мерзімін созады, өйткені қалған жерлердің бәрін сату керек болады, сөйтіп бәрін сатып болғаннан кейін әрине оны түбінде ол нәрсені істей алмайды, оны атқарушы билік органдары бармайды, ондай заңсыздыққа шешім шығарып бере алмайды, содан кейін олар іздерін суытады, содан кейін барып ол кісілер барып бізге келіп шағымданады. Содан кейін барып бізге жатады, иә. Ал ұсталғандар бар ма осы заңсыз жер сатып? Әрине бұндай алаяқтықпен жерді сатқан бұндай фактілер 2018-2019 жылдары орын алған. Но біз қазіргі соңғы жылдарда азаматтық істерде, қылмыстық істерде жерге мәселесі азайып келатыр. Біз өзіміз тексеріп шықтық, осы қайтадан осындай үрдіс қайтадан айланып жатқаны көзіміз жетіп отыр. Соны болдырмау мақсатында осы тікелей эфирде сіздермен пайдаланып, осы халыққа, біздің тұрғындарға осы У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмысыз да? Айта беріңіз. Құрметті прокурор, сіздің жұмысыңызда табыс және сәттілік деп отырсыз, сіздің бір сұрақ көтеруші дегеніз. Абай аудандық полиция басқармасында Жұмабек Байғали деген тергеуші бар. Өзінің қазіргі өмірінде қылмыстық іс қозғаған. Алайда оны тек 3 айға ғана созған. 3 айдан кейін ешқандай созу туралы қаулы шығармаған. Ал барлық действиясы тергеушінің ол созылғаннан кейін болған. Қазіргі таңда ол құжаттар жарамды болып табылады ма? Және де тергеушілердің өздеріне берілген мерзімді созып жіберуі ол қалыпты жағдай ма біздердің ауданда? Түсінікті ма сұрақ? Түсінікті. Сұрағыңыз бар ма ол кісіге? Мен біріншіден сізден сұранамын, ертен маған қабылдауыма келсеңіз, мен бұл қылмыстық істі көріп, үш айдан кейін созу мерзімдері болды ма, болған жоқ па, бізде ақпарат жүйесі арқылы, база данных деген бар, сол арқылы көріп, мен сізге толық айтып бере аламын. Әрине, былай айтатын болсам, оны тергеу мерзімін прокурор созады үш айға, үш айдан кейін төртінші айға қалалық прокуратура, сөйтіп ары қарай өз құзырлық шегінде созыла береді. Егер де ол мерзімді созбай, тергеуші сол уақытта тергеу амалдарын жүргізсе, бұл әрине заңсыз болып танылады, жарамсыз болып танылады, алынып тасталынатын болады, и болашақта ол дәлдемелерге, сүйенуге ешқандай негіз болмайды. А нақты сіздің ісіңіз бойынша мен қазір білмеймін, қандай істің саны, номер екен, сіз менің жеке қабылдауыма келсеңіз, сіз қарап отырып, бәрін сізге жан жақты айтып беремін. Ертең уақытында айтып жіберсеңіз? Менде жұмыс уақытында 9-дан 6:30-ға дейін мен... Мекен жайыңыз қайда тұрасыз? Республика даңғылы 6-шы үй Гүлжанға қарама-қарсы. Қоңырау өшіп кетіп жатыр. Қадірмен көрермен, хабарласыңыздар, 21-44-50 біздің тікелей байланыс телефон нөмеріміз. Тағы да хабарласқан екен. Тыңдап отырмыз, сізді тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Здравствуйте, слушаем вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хочу задать выступающему прокурору. Прокурор? Да, да. Вашего района, Валентин Георгиевич. Это уже не первый раз. И поэтому я помню свой разговор вместе с ним.
Нет. О том, когда поступила... Пожалуйста, не прерывайте, потому что только что... Вы с ним не разговаривали, Валентин Григорьевич. О том, как бабайская полиция полицейский избивал жену, и его крышуют. Хуже Абайского района по крышовке, по коррупции никого нет. Вот я разговаривала, месяц тому назад выступал вот этот товарищ прокурор. Нет, он не выступал. Он не... Валентин Григорьевич, он не выступал, я вам еще раз говорю. С которым я разговаривала, это вы мне помощники, ведущие. Это я вам благодарна, когда вы вызвали бригаду. Потому что я уважаю нашего президента, а вот сидящий человек, и которые выступают, связанные с полицией, они не уважают нашего президента. Недавно президент сказал, что гражданам запрещен строго только что вот выступает... Валентин Григорьевич, давайте вот так сделаем. Смотрите, у нас очень много телефонных звонков. Конкретный вопрос задайте, пожалуйста. Конкретный вопрос. Кто кого переговорит? Валентина Григорьевна, скажите, пожалуйста, какой вы вопрос хотите задать? Так, теперь скажите, вы мне помогали, когда вызывали бригаду быстрого реагирования. Проституция в государственном доме продолжает длиться. Адрес еще раз. Давайте, вот как раз сейчас прокурор, вы с ними... Да, давайте так, Валентина Григорьевна, я прошу прощения, вы сначала успокойтесь и конкретный вопрос. Я вам сейчас поясню. Сначала еще раз поясняю. Вы разговаривали? Нет, Валентина Григорьевна. Валентина Григорьевна, да, мы первый раз я слышу, да, такого у нас жалобы не было. В общем, да, ситуация такая. Валентина Георгиевна живет в доме, она постоянно в многоэтажном доме по улице Мангельдина. И она жалуется на людей, которые живут над ней, выше, этажом выше. Говорят, что там сдают квартиру и не дают ей спать. Вот, шумят, угрожают, в общем, приводят девушек легкого поведения, вот, по ее словам. Она у нас эмоциональная, мы за это ее очень уважаем, ценим. Вопрос этот не решался. Она каждый раз звонила, мы передаем в полицию, а полиция приходит, там никого нет. Якобы. Да, мы вам адрес дадим. Адрес дадите нам? Да, пожалуйста. Номер, адрес дадите, я его возьму себе на контроль. Сделайте, пожалуйста, чтобы в этом доме больше никто не сдавал квартиру. Завтра же отправлю сотрудников полиции. Валентина Григорьевна, я сейчас поднимаю трубку, пожалуйста, конкретный вопрос. По-моему, здравствуйте. Говорите. Каждый раз приходят в посуточную квартиру с 12 ночи и ведут ночь, и издеваются. Адрес. Адрес еще раз, Валентина Григорьевна. Адрес. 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 Подождите, уважайте старого. Адрес какой, скажите? Гельдина 36. 36, да? Все, есть. Они просто хочет обратиться прокурор. Послушайте, пожалуйста. Валентин Георгиевна, вам хочет ответить на вопрос. Послушайте вопрос. Я прошу прощения, Валентин Георгиевна. Я адрес взял.
хотя вот... У нас очень много звонков, да. Просто. Валентина Григорьевна. Валентина Григорьевна, ну это первый раз я слышал, что она такое заявление было такое. Ну, завтрашний день мы займемся. И хочу объяснить, что каждый, если такой факт имеет место, вечером, ночью вот такой беспокоит, она имеет набрать 102, вызвать из сотрудников полиции и будут принимать меры. Да, каждый вызывали. Ну, тогда мы законность это каждого вызова проверим. Угу. Валентина Георгиевна, спасибо вам за звонок. Надеюсь, что вы высказались, и завтра уже господин прокурор пошлете, да, туда? Да, да, сотрудник. Да. Звоните завтра, без... завтра нет, в понедельник. Я. Көрермендеріміз жазып жатыр, заңсыз жер алуға жаңағы әсер еткен адамдар қалай жазаланады дейді. Да, мен өзімнің айттым жоғарыда. Бұл жерде алданған адам ғана өзі жазалады. Жаңағы осы алаяқтардың негізінде алданып соның ақшасы алынған жағдайда, яғни залал сол кісіге келтіріліп отырған, келтірілген залал келтірілген адамға сол адам өзінің жеке арызымен полиция органына шағымдану керек. Сол шағым негізінде қылмыстық құдалау органдарымен тергеу, сотқа дейін тергеп тексеру амалдары жүргізіледі, анықталатын болады. Егер де алаяқтықтың белгілері бар болған жағдайда бас шарасы, бұлтарпау бас шарасы да шешілетін болады и түпкілікті сотқа жолданады. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Айта беріңіз. Прокурор, уақытша тергеу изоляторына қандай жағдайда қамалады, және қандай баптар қаралады, 293 баппен уақытша тергеу изоляторына қамал мүмкін ба? Мүмкін емес ба? 293 бап дейсіз бе? Иә. Рахмет сұрағыңызға. Да, и бұл жерде өзінің қылмыстық процестік кодексінің өзінің талаптары бар, қандай жағдайда. Бұл жерде қылмыстың ауырлық дәрежелері ауыр, аса ауыр қылмыстар жасалған жағдайда қоғамға резонанс тудыратын істер бойынша бұлтартпау шарасы ретінде қамаққа алынатын болады. Бірақ 48 сағатқа аса ауыр қылмыстар жасалатын болса 73 сағатқа кейіннен барып бұның кәмелет жасына толмағандарға бір тәулікке дейін қамалады. Бірақ бұлтартпау шарасын күзетке алу немесе кепіл қолдану үй қамағын беру ол тергеу сотымен шешілетін болады. Тергеу органдары шетелдің азаматтары немесе бұл өңірдің адамдары болмай шетел азаматтары болса қылмыстық процестік кодексімен бұлтартпау шарасын қамауға алу көзделген, рұқсат берілген. 293-ші баптың бұл жерде үш баптан тұрылады. Бірінші бөлігі бұл жеңіл дәрежедегі, екінші бөлігі орта дәрежедегі, үшінші бөлігі бұл бұзақылық, 293-ші бап, бұл ауыр санаттар қылмыстарына жатады. Сол дәрежесіне қарай қамаққа алу мәселесі шешіледі. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. Айта беріңіз. Мангелинский район. Альфа-Раби. Абайордан. Валентина Георгиевна, вы все высказались. Понятно. Спасибо большое. Так, у нас есть еще телефон. Просто до этого мне неизвестно был этот факт. Ну, завтрашний день мы проверим это все. Вызовы, каждый вызов, какие меры были приняты. Түсінікті, сұрақ келіп жатыр екен. Айыптау актісінде жеке мәліметтер жалған толтыруға бола ма дейді? Ондай жағдай болса, қалай әрекет етесіз? Айыптау актісінде дейсіз бе? Неге? Айыптау актісінде әрбір күдіктінің, күдікті деп танылған тұлғаның жеке басын куәландырылатын мәліметтер көрсетілетін болады. Егер де дұрыс көрсетілмесе, ол техникалық жағдайларға байланысты бұл жерде өзгертіліп, жаңа айыптау актісі
процесстік кодекстің талаптарына сәйкес жаңа айыптау актісін түзуге қарсылық білдірмеген, көзделген, рұқсат берілген. Рахмет сізге. Рахмет. Время нашего эфира подошло к концу, уважаемые телезрители. В завершение, что вы хотите сказать? Біз жер кодексінің талаптарына сәйкес, біздің бүгінгі осы эфирді пайдалана тұрып, заңсыз өз бетінше тұрғын үй салу құжаттары жоқ жерлерге осы фактілерді орын алмау, болашақта үлкен проблемаға ұшырамау мақсатында осы аудиторияны қолдана отырып, пайдаланып отырып, сіздерге заң жүзінде осы жерді сатып алу кезінде, рәсімдеу кезінде барлық заңгерлерге нотариуске жүгініп, сөйтіп заңды жүзінде алдыға осындай. Yeah. Телефон, давайте последний телефонный звонок примем, слушаем. Алло. Айта беріңіз, тыңдап отырмыз. Айттау астында жаңа өзіңіз айтып жатырсыз, қандай да бір қателіктер бар болса, оны қайтарып алуға болады деп кез келген сатысында. Яғни айттау астында қылмыстық істің бабы сараланбаса, ол бойынша күдікті деп танылмаса, бірақ айттау астында артық бап ілініп тұрған болатын болса, сіздер оны қайтарып аласыздар ма? Сіздердің практикаларыңызда болды ма осы Абай аудандық прокуратурасында? Және ол болған жағдайда қайтарып алмауға не кедергі сіздерге? Неге оны бар болса қайтарып ала салмасқа сіздерге? Рахмет. Мен түсінген бірінші сауалнаман берген сол кісілерді ойлаймын. Күдікті деп қандай кезде танылмайды. Егер де бұлтартпау шарасы 131-128 баптардың негізінде күдікті деп бұлтартпау қамаққа алу кезінде қамаққа алған кезде бұлтартпау шара күдікті деп танылмайды. Соның өзінің негізі ары қарай сарылау әрекетін сарылау туралы қаулыны шығарып айыптау актісінде сол сараланған бапты көрсетіп, күдікті деп танылмай. Қылмыстық процесс көзінде ол рұқсат етілген, күдікті деп танылмау қаулысын шығаруға. Қандай жағдайда? Тек қана бас шарасы қамаққа алған кезде ғана. Нам сообщение пришло, давайте его заслушаем тоже. Здравствуйте, ответьте, пожалуйста, на вопрос насчет для коммерческой деятельности взяли в аренду землю на 30 лет. Теперь хотим поставить временную конструкцию. Можно ли это сделать? Нужно ли разрешение? Да. Ну, во-первых, надо узнать земельный этот, госакт, в каких целях оно дано, на сельскохозяйственные или же на какие коммерческие организации. Если имеется решение акима, что на эти деятельности разрешено строение или же эти коммерческие деятельности, тогда, пожалуйста, в рамках закона можно. Да, здесь они уточняющий вопрос, чтобы понимали, в многоквартирном доме на первом этаже арендовали землю 12 квадратов. Хотим на ней поставить конструкцию, нужно ли на это разрешение? Разрешение нужно, это, ну, насколько я знаю, это земля общего пользования, кондоминиум называется, это да. Решают жильцы этого дома, это земля общего пользования, насколько это будет законно, это... Понятно. Да. Иә, шешілмеген өтініш хаттар болса, қылмыстық істі сотқа беруге бола ма дейді? Қалай дейсіз? Шешілмеген өтініш хаттар болса, қылмыстық істі сотқа беруге бола ма дейді? Әрине, бұл жерде тергеушіге талап тілек, орысша айтқанда ходатайство дейді. 99-шы баптың қылмыстық процессі кодексімен өтініш беріледі, ол тергеуші міндетті түрде 3 тәуліктің ішінде қарау керек, ол немесе қанағаттандыруға, немесе қанағаттандырудан бас тарту туралы қаулы шыққан жағдайда ғана барып, ары қарай істі прокурор өткізеді, прокурор сол мәселелерді қарап, егер де ол таныспаған жағдайда прокурор кері қайтаруға негіз бар. Түсінікті. Рахмет, иә, бізге берген уақыт мәресіне жетті. Соңғы көрермендеріміздің сұрақтарын да қойып үлгердік. Келгеніңізге рахмет. Жұмыстарыңыздан тек қана сәттілік тілейміз. Спасибо вам большое, что пришли. Ждем вас тоже в нашем эфире. Надеемся, что нам многие вопросы наши зрители получили ответ. Ну а мы с вами прощаемся, уважаемые телезрители. Самое главное, с праздником вас, здоровья вам и удачи. Ораза хабыл болсын. Я не тыңыз хабыл болсын, құрметті көрермен, келесі кездескенше сау болыңыз. Ну а мы выходим на выходные. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.